біздің Қазақстанда 38 банк жұмыс жасайды. Сол банктердің сіздердің салымдарыңыз, депозиттеріңіз мемлекет тарапында кепілдікке алынады. Оны ұмытпаңыздар. Ол ең маңызды ақпарат. Егер сіз салым салып, жаңа депозитті ашып, банк жабылып қалатындай жағдай болса, онда мемлекет тарапынан жаңа қазақстандық депозиттерді кепілдікке алатын қор міндетті түрде сізге салымыңызды толығымен өтейді. Тағы да айта кететін жағдай, ол сіздің салымыңыз 5 миллионнан аспау керек. 5 миллион теңге. Ол теңгемен болса 5 миллион, ал егер валютамен болса сол 5 миллион теңгенің эквиваленті. Жаңа қор банк жабылып қалса, тек қана сіздің қанша салым салдыңыз, сол соманы ғана өтейді. Үстіне қосылған пайызды төлемейді. Оны ұмытпаңыздар. Сонымен сіздердің салымдарыңыз мемлекет тарапынан міндетті түрде кепілдікке алынған. Қорықпаңыздар, мүмкіншілік болса ай сайын банкке депозитті ашып, ай сайын бір төлемдеріңізді төліп отырыңыздар. Ол бірінші әдіс деп отырмыз. Депозит арқылы өзіміздің ақшамызды өсіру үшін. Себебі ол инфляцияда кішкене қорға инфляциядан да сақтап қаламыз. Және оны өсу әдісін қарастырсақ, егер біз қазіргі күні инфляция 6-7% болса, бірақ та банк біз депозит салсақ, кәдімгідей 10-15% жылдық пайызын сыйақы ретінде бізге береді. Сонымен сіз жоқ дегенде 200% ұтысқа ие боласыз, жаңа ол сіздің табысыңыз болады.